Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Кезектегі сабақты бастаймыз. Енді мынау оқу жылы бітіп, енді каникулдың кезінде АСМП-дан арғырып есептерді шығаруды жалғастыратын боламыз. Әдеттегідей біз мынау мұғалімдердің шығарған есептерінен және осының рейтингісінен бастайтын боламыз. Енді осы жерден біз сабағымызды жалғастырайық. Язык программирования, строковые типы данных, яғни мәтіндермен жұмыс жасаймыз. Осы жерден біз өткенде сіздермен количество нулей деген есепті шығарған болатынбыз. Енді келесі удаление цифры. Удаление цифры есебі осыны қарастыратын боламыз сіздермен бірге. Бірінші есептің берілген оқшауымыз мұқият. Есептің берілуі бойынша былай екен, бізде қандай да бір мәтін беріледі. Жол десек те болады, мәтін десек те болады. Осылардың ішінен 4 және 7 деген екі цифраны алып тастауымыз керек. Бұл жерде мәтініміз енгізу форматында S деген мәтін деп алатын болсақ, ол ASCII кодында 33-тен 128 символ арасында беріледі екен. Және бұл жерде мәтіннің ұзындығы 100-ден артпау керек. 100 символдан. Шығаруда біз 4 және 7-сіз мәтін шығаруымыз керек. Мысалға қарайтын болсақ, мына жерде 0-ден 9-ға дейін сандар берілген цифрлар. Осылардың ішінен қарап отырсаңыздар, 4 деген символ жоқ, және 7 деген символды алып тасталған. Келесіде мына мәтін берілген S02 RAM 57 task 48. Бұл жерде қарап отырсаңыздар, 7 дегенді алып тастаған, және 4 дегенді алып тастаған. Есепті түсінген болсақ, енді арғырап программасын құрайық. Алгоритмі түсінікті ғой. Мәтін беріледі. Мәтіндегі егер біздің символымыз неге тең болса дейді, 4-ге немесе 7-ге тең болса шығармаймыз, басқа жағдайда шығаратын боламыз. Бастапқыда S тең мәтін және бірден шығарып кете береге, немесе бұлай алсақ та болады. A тең дейміз, бос орын аламыз. For I in range ұзындығын аламыз, len S мәтіннің ұзындығына дейін. Егер S 80 тең 4-ке немесе or S 80 тең 7-ге, ол кезде шен жаза саламыз. Мысалы B тең 1 дей салады. Ал басқа жағдайда else дейміз, басқа жағдайда A қосу тең тырнақша S дейміз. Ой, тырнақша болмайды. Өзі болады, A-ге қосып отырамыз. Енді осыны шығарып отырайық. Қараңыз, print A деп отырайық. Орындаймыз, мәтін берілсін бізге. Есеп удаление деп қояқ, болды. Мәтін беріледі, мысалы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Қарап отырсақ, 0 берсек, оны A-ға теңестіріп алды, меншіктеп алды, және 1 берген кезде ізіне тіркеп жаза береді. Көрдіңіздер ғой, қай уақытта бізге 4 беріледі, қараңыздар, 4 берген кезде біз алдындағы мәтін сол қалпымен қала береді. 5, 6 бердік, 7 берген кезде, мына жерде 7 деген мән болған кезде қабылдама керек бізде. Яғни 7 деген мәнді қабылдамайды, алдындағы мәнді алады да 8, 9 деген мәндерді ала береді. Және бір мысал көрейік. Мысалға бұлай болсын. Мысалы Бақытжан 74. Телефон номері берейікші, мысалы 770
747 311 412 деген болса шығады екен, қараңыздаршы. Мына мәтін сол қалпына шығады, символдар. Ал одан кейін 7 деген қараңыздаршы. 7 десе шығармайды, 4 десек шығармайды, 7 және шығармайды, 3 десек тіркеп жазды. Көрдіңіздер ме? Бақытжан дегенге 3-ті тіркеді, кейін 1-ді тіркеді, 1-ді тіркеді, мына жерде 4-ті тастап кетті. Алгоритм түсінікті ғой. Алгоритм түсінікті болса, біз ол жерде мынаны шығармаймыз, ең соңында шығарамыз, бірақ мәтін шығарамыз. Циклдың ішіндегіні принтті сыртқа шығардық. тоғыз, 8, 7, 6, 5 осылай болып бере салшы. Қарасаңыз, 7-ні және 4-ті алып тастады. Осыны аламыз да программа код жібереміз. Жіберіп көрейік мына жерге. Исходный код решения деген жерге жазамыз. Және көрінбей тұр. Оған да дұрыс көрінбей тұр. Исходный код решения мінекей отправить десек бізге жазуға болады екен. Енді программа коды тек қана бізде бірақ код болмайды. Бірінші түрлендіріп шығаруымызға болады. Неге? Қарап отырсаңыздар, былай шықты. Одан басқа қысқартып та жазуға болады. Өздеріңіз көріңіздер, қысқартып қалай жазуға болады екен. Так, мына есеп шыққан болса, келесі есепті қараймыз. Келесі бізде простой цифр. Простой цифрды қараймыз. Не деген? Бірінші есептің берілген оқып шығайық. Мұқият. Жақсы, есептің берілгені бойынша былай екен. Бізге қандай да бір мәтін беріледі. Осы мәтінді біз шифрлап шығуымыз керек. Шифрлап шығудың ең қарапайым жолы бұл бір символ келесі символға ауыстыру. Мысалға, А деп берілсе, Аға келесі әріп бізде Б. Аны Б-ға ауыстырамыз. Б берілсе, Б-ны С-ға, яғни бұл жерде ағылшынша берілген. Мысалға, бізге мынандай мәтін берілген Б, Н, Q, Q, Т, Б, С. Яғни Б дегеннің орнына С-ны қоямыз, неке? N дегеннен N, O, P, Q, Q дегеннен кейін R, T-дан кейін I, B-дан кейін C, және S-тен кейін T келеді. Яғни бізге мына берілген мәтіннен correct деген сөз шығу керек екен. Шифрлау шығуымыз керек. Қалай жасауымызға болады? Кішкене ойланып көрейік. Кімде қандай ой бар? Онда мен программаның өзін құрып қояйын. Программаны екі түрлі құруымызға болады. Мен бірінші ең қарапайым жолын алайын. Мен мынаны өзгерте саламын осы жерде. Так, мынаны алып тастаймын да. Былай алайын. S мәтіні беріледі. Бұл бізге берілгені, мына жерде B-ны, Q, T, B, S дегені берілген мәтін. Енді мынау келесі бізге шығатын мәтін. B, A деген. Осы A айнымалыға мәтіндерді тіркеуіміз керек. Егер мына жерде өзгерте саламыз, S иіміз бізге A-ге тең болса, ол кезде біз B дегенді шығаруымыз керек. Так, жазамыз print B дейміз да. Ағырап, тіркеп жазу үшін end тең. Бұлай жасақ болады. Бастапқыда мен осылай көрсетейінші сіздерге. Одан кейін мен A-ны шығарып көрсетемін. A-ны айнымалысыз шығарып көрейін. Мінекей бұлай алдық. Енді дәл осыны аламызда 26 рет жазып шығамыз. 26 рет. Не үшін 26 рет? Себебі ағылшын алфавитінде 26 не бар, әріп бар. B болса C-ді шығарамыз. Неге? C арғырарап. Бұл жерде бізде ағылшын тілінің әріптерін білуіміз шарт болады.
Енді мен бәрін қойып шығайын қазір. Мінекей енді қарап отырсақ барлық әріптерді жазып шықсақ ағылшынның. Және мындай бір сұрақ туындайды. Егер біздің символымыз Z болса ше, егер Z-ке тең болса, онда келесі бізде алфавиттің басындағы A-ді алуымыз керек. Мысалы, run дейміз. Мәтін берілсін, мысалы A, B, C, D деп берілсе, бізде A-ге 1 қосылады, B-ге 1, арқасына 1 қосылып, келесі символдарды жазу керек. Және біреуін көрейік, орынды. Мысалы, жуалы десе, жуалы дегенде бізде келесі символдармен шифрлап береді екен. Түсіндіге? Яғни бір символдан аралық қосып кете береді екен. Мысалы, Бақытжан болса, Бақытжан деген былай көптеп береді екен. Ал енді осыны жіберіп көрейік. Біз программа кодын алдық. Қарапайым, түсінікті болу үшін сіздерге мен әрбір символды жеке-жеке алып отырмын. Бізге қазірше алгоритмді үйрену маңызды болып тұр. Сондықтан мен ең қарапайым жолын таңдап отырмын. Енді шынымен де қарап отырсаңыздар, 52 әрқайсысына 2 неден болып отыр, 2 әріптен болып отыр, және плюс енгізу. Циклдың іші. Сонымен 55 қатар жолдан тұрады екен. Ең қарапайым жолы бұл. Бұдан басқа біз бұл есепті шығару үшін басқаша алып таңдап алуымызға да болады. Яғни әріптердің барлығын біз жолды азайту үшін қандай да бір айнымалыға тіркеп, осы айнымалыдан ішінен индекс арқылы таңдап алып отыруымызға болады екен. Accepted. Программа коды қарапайым. Қарап шықсаңыздар болады. Қысқартудың жолы бар ма дейді. Қысқартудың жолы бар. Енді қысқартудың жолын қазір көрсетемін. Сақтап. Осыны түрлендіре салайын. Мына жерге кілт жазайын. Не деп алсам болады. Мысалы, А деген айнымалы алайын. Былай, мынаның бәрін мен жеке-жеке шығарып отырмайын. Бәрін А плюс деймін да. Б деп кетсем болады, мінекей. Әрқайсысын жеке жазып отырмайын. А деген айнымалыға мен тіркеп отырмын. Теңдеймді. Бұлай жазамын, мінекей. Соңында осының бәрін не істеймін? Мен бір шығара саламын. Бұл да қысқартудың бір жолы. Көрдіңіздер, осындай қыламында әрқайсысын жеке-жеке алып отырмай, принттеп шығарып отырмай, айнымалыны тіркеп жазсам болады екен бұлай. Енді бұл бір жолы, мен уақытты алмайын сізге. Принт дейміз да, принт, мысалға, А дейміз, бір рет шығарамыз. Әр символға жеке-жеке принттеп отырмаймыз да, бірден бәрін бір шығарады екенбіз. Мысалға бізге мәтін берілсін, А басы, С ба. Арасын ашайын, мысалға, сіздерге түсінікті болу үшін. А-ның орнына Б-ді шығардан, арасын шығарды. Мына жерде бос орын жоқ қой. Бізде бос орын таңдаған жоқ. Сондықтан екеуін қосып шығарды. Түсінікті ғой. Енді тағы бір түрі бар. Мысалға, мына жерде мен әріптерді білмеймін. Сондықтан былай жазып шығамын. Енді тақтадағы әріптерді. Әр символды бір рет басып шығамын. Ең оңай жолы. Алфавиттің жалғасқанын білмеймін не? Ары қарап, мен А деген нені айнымалыны сорттап аламын. Сорт десем. Так, print А деймін. Мына жағын алмай тұрайын. Қазірше
болашақта сіздерге керек болып қалар. Мысалы QWERTY бізде мына бердік. Берілген нені нені так, мәтіндік болғандықтан бұны сорттауға болмайды екен. Яғни мен келесі айнымалы ала салайын. Так, сорт еттімін. Шығарамын бұны. Деген мәтініміз мынандай еді ғой, әріптер. Осы мен сұрыптап шығарамын қазір. Неге? Алфавитті сұрыптап шығарды. Енді осыған қарап отырып, мен ағырып жұмыстарды жасасам болады. Мына жерде өшіріп тастаймын. Так, for деймін. For in s деп аламын. Мәтіннің ішінен әрбір символды жеке-жеке аламын. Так, k тең s нүкте индекс i деймін. Және осыған мен бірді қосып шығарам. K-ға. Мына жерге енді a деген символды қосым керек мен тағы. Себебі z-тен кейінгі символ a болу керек қой. Так, мына жерге тағы бір айнымалы алайын. S тең тырнақша шығару үшін. Так, S плюс тең енді B индекс бойынша. Так, K плюс 1. Print. Сіздерге түсінікті болу үшін сыны шығарып отырайын. Әрқайсысын жеке-жеке. басы деген алайын. Алма қалда сортад. Сорттады, дұрыс. Мына жерде мен бірден тіркеп кеттім. Себебі жиын пайда болады, P деген жиын. P append аны қоса салам. Енді болды. Енді орнына қойық. Мысалға басы деп берсек, былайша айтсам басыды. Және осыны былай орнына қойсақ болады. Өзімізге таныс сөзді алайық. Мысалы Бақытжан дегенде келесі кодтап береткен P деген орнына басқа символды қойып беріп отыр. Мәтін дейді. Так, үшті болса. Мына жерде мен S-те жүріппін. S емес, мынау A болу керек еді. A мәтіннен аламыз ба себебі? Қоя тұр, A емес, B болады. B мәтіннен аламыз. Енді қарайық. Бақытжан десек. Бұның орнына келесі символдарды қойып берді. Түсінікті ғой. Енді мен шығарған кезде тек қана мына ең соңғы S-ны шығара саламын. Print S дегенді. Басқа аралық шамалар қажеті жоқ. Аламында кодқа жіберемін. Екінші жолы бұл бізде. Қысқартылған жол. Яғни 55 қатары болу бізде алдындағысы. Но енді бізде одан аздау болу керек. Болды. Accepted. Екеуінің несі бір екен. Жылдамдығы да және жады да екеуі бірдей болып екен. Енді келесі символдарды қосу. Символдарды қосуда бұл шартын оқитын болсақ, бізге қандай да бір мәтін берілген.
осы мәтіннің ішінде символдардың арасына мынандай решетка белгісін қойып шығуымыз керек. Бұл есепті шығарып көрейік. Бірінші қарапайым жолын көрейік. Кішіретіп алайын. Бізге мәтін берілген. Олардың бәрін алып тастайын. Мәтін беріледі. Одан кейін ұзындығын анықтап алайын. Мысалы, қандай да бір айнымалыға беріле болайын. Len S болады. S-тің ұзындығы. Әрі қарап, егер біздің K 0-ден үлкен болса, and не дейміз? K 100-ден кіші болса. Себебі 100 символ деген ол мына жерде. Сондықтан 0-ден кіші болса, ол кезде дейміз біз мен бастапқы несін алып алайын. Print ең бірінші символды шығарып аламын. S 0-ойды шығарамын. Және оған тіркеп жазамын. And деймін. Осы орында тіркеймін. Ары қарай цикл қайталаймын. For I int range. Енді 0-ден бастамайын, мен 1-ден бастаймын. Және K-ға дейін ұзындығына дейін. Ары қарай print деймін да. Қарапайым решетка қосамын. Решетка түр and тең. Міне, осыны көрейік енді. Run мотор. Бақытжан деп бердік. Қарап отырсаңыздар, решетка қойып берді. Решетка қойып берді. Решетка қойды. Решетка қойып берді. Енді арасына мен осы символды қоюдың кеттім ғой. S, ET. Бүтір. Әр символдың арасына решетка. Яғни арасына емес, алдына қойдым да мен бұл жерде. Бақытжан. Не үшін бос болып қалды? ET. Сеп дегенді қосайын. Сеп тең. Қосайын. Мына жерде сеп дегенді қосайын. Арасы сеп тең. Арасын бос қалдырмайын. Тіркеп жазу. Қандай символ мәтін берсеңіздер де арасына не істейді? Аны қосып жазады. Ал жіберіп көрейік осыны. Бұл бірінші нұсқасы болатын бізде. Енді екінші жолы бар. Екінші жолы осы жерде үйреткен сіздерге join деген оператор бар. Join деген бұл бізде арнайы функция print дейміз да. Мынау S дегенді бізде массив ретінде алып отырады. Және решетка белгісін қоямыз. Join. Мәтіндік массив ретінде алып отырып, бізде join S дегенді, және join деген функция арасына тіркеп жазып береді. Мына жерге қандай символ қойсақ, транспоймен шығарып береді екен. Және мынаның қажет жоқ бізге. Тек қана бір жолмен осылай шығармызға болады. Екі жолмен. Жуалы деп бердік. Құралсаңыз арасын қосып береді. Егер мен мына жерге қалаған нәрсені қойсам, мысалы сызықша қойсам, арасына сызықша қойып шығарып береді. Түсінікті? Бұл оңай. Аны решеткаға ауыстырамын. Және осыны жіберейін.
ешқандай цикл қайталап отырмаймыз. Өзі бірден бір функцияның көмегімен шығарып береді. Енді уақыты бойынша, жады бойынша қаншалық екенін көріп бір қарап шығайық. Қарап отырсақ, жады орны азырақ алады екен, уақыты бірде екен. Так, мына есептің кодын көріп алсаңыздар болады. Мынау оңай жолы. Немесе аз қатар кетеді бұл жерде. Жақсы, join деген функцияны көріп алсаңыздар, өте жақсы кең қолдануға болады. Келесі есеп бізде кругляшки. Кругляшки дегеніміз не? Қарап отырсаңыздар, мына бірде мындай бір не берілген еді, бізге ребус берілген. Ребустағы қарап отырсаңыздар, мында сан беріледі, ол мынаған тең. Мына сан мынаған тең, ол мынаған тең. Ал мынау неге тең деген сұрақ қойылады? Ребус. Осының жауабын табуымыз керек. Бұл есептің жауабы былай екен. Мынау берілген цифрлардың ішінде қанша дөңгелек бар, сол дөңгелектердің санын санап шығуымыз керек. Мысалға, 6-да 1 дөңгелек, 9-да 1 дөңгелек, 0-де 1 дөңгелек, және 8-де 2 дөңгелек бар. Осыны қарап шығамызда, қосындысын шығарады екенбіз. Есеп түсінікті ғой, мына жерде. Оны да қарапайым шығаруымызға болады. Цикл есебінде алсақ болады, немесе қосындыдан алайық. Қос деп алайық, қосынды тең 0 уақытша. Цикл қайталанады for i in s дейміз да. Осы s-тің ішінен іздейтін боламыз. Егер i тең тырнақша 0-ге, ол кезде қосынды тең болады. Бірді қосамыз. Дәл осындай қылып, егер i-міз бізге 6-ға тең болса, 1 қосылады. Жазалайын. Егер 6-ға тең болса, 1 қосылады неге? Және 9-ға тең болса, 1 қосылады. Ал 8-ге тең болса, ол жағдайда бізге 2 қосылады. Енді әрбір несін шығарып отырайық. Принтіміз. Так, не дейміз? I болған кезде, мен қосындыны шығарып отырайын. Сізге түсінікті болу үшін. Бірінші мысалды алайын мен. Так. Бірінші мысалымыз бізді 1, 5, 7, 8, 9, 2. Қарап отырсаңыздар, егер 1 болған кезде 0, 5 болған кезде 0, және 7 болған кезде 0 болады екен, 8 болған кезде 2 қосылды. Көрдіңіздер ме? 2, 9 қосылған кезде 3, 2 болған кезде 3. Демек, мен мына жерде 3-ті шығарым керек. Дәл осындай келесі мысалды қарасақ та болады. 2, 0, 3, 5, 1, 6. 2 болған кезде 0 қазірше, 0 болған кезде 1 қосылады мінеке кругляшкиге. Және 3 болған кезде жоқ, 6 болған кезде 1 қосылды. Түсінікті, мінеке 2. Енді бұл жерде шығарған кезде мен тек қана ең соңғы нәтижені шығарамын. Және циклдың сыртында қосындыны шығарым керек. Және бір тексеріп көрейік. Келесі бізде 4, 0, 9, 5, 7, 8. 4 шықты. Жауап 4 шығу керек па? 4 шығу керек. Міне программа коды. Осыны алып жазып алсаңыздар болады. Осыны жіберейік тексеруге. Сұрақтар болса қойып отырамыз. Түсінбей жатсаңыздар, айтыңыздар. Бар ма, жоқ па? Меніңше есеп ондай қиын емес. Оңай сияқты. Compiling. Так, accepted. Неге өте жақсы. Оңай шықты.
түрлендіріп көріңіздер. Енді өздеріңіз мен айнымалыны қосынды деп алдым. Мүмкін сіздер басқа айнымалы аласыңдар ма? Әртүрлі мәндерді беріп көріңіздер. Тексеріп көріңіздер, жақсы. Және бір есеп шығарайық. Пароль дейді. Бізге пароль берілген екен. Оқышамыз. Мұқият. Енді парольдің бұл жерде түрлері көп. Қарап отырсаңыздар. Енді жақсы пароль деп бізде бұлай аталады екен. Егер берілген мәтініміз 12 символдан артпаса, ұзақ болмау керек та. Және бұл жерде бір бас әріп болу керек екен, үлкен әріп. Бір кіші әріп болу керек екен. Және қандай да бір цифра болу керек. Осы кезде бізде пароліміз жақсы пароль деп аталуға болады. Немесе криптостойкі дейді ғой. Төзімді дейді. Қараңыздар, егер біздің пароліміз криптостойкі болса, немесе жақсы пароль болса, ол кезде ес шығаруымыз керек. Басқа жағдайда no шығаруымыз керек. Мысалы, мына жерде қараңыздар, бас әріп бар, кіші әріп бар, және цифра бар. Жақсы ғой. Және ұзындығы бізде 12 символ артпау керек. Келесіне қараймыз. Мына жерде не жоқ? 12 символдан кіші 12 символдан кіші болмау керек деп тұр ғой мына жерде. Так. При этом его длина должен быть не менее. Демек, 12 символдан кіші болмау керек. Мына бізде 12 символдан кіші. Келесі үшінші мысалды қараймыз. Бұл жерде қарап отырсаңыз 12 символдан үлкен, және бас әріп бар, кіші әріп бар, бірақ бұл жерде цифра жоқ. Сондықтан no деп шығарады. Ал қандай ой бар? Ойды айтамыз. Бар ма жоқ па ой? Идея болса айтыңыздар. Енді мен бұл жерде қалай шығаруымызға болады? Бас әріпті алуға болады. Бас әріп Б деп қояйын. Және кіші әріп. Кіші әріпті мен К деп қояйын. Және цифра. Цифраны ТС деп қояйын. Тең деймін да, осылардың әрқайсысын нөлге теңеп шығамын. Бастапқыда Б бас әріп кіші, мынау 0 и 0. Бастапқыда. Ары қарап мен циклдың ішінде қайталап отырамын. Егер әрбір символымыз, бірінші мен нені алсам болады? Бірінші мен бас әріп алайын. Егер мынау бізде бас әріп дейді, мындай адам үлкен болса, and так и кіші немесе тең z-тан болса. Бас әріп бар ғой бізде. Ол кезде мен бас әріпті аламын, b тең 1 деп аламын. Түсіндік қой мына жерде идеясын? Бас әріп бар деген сөз менде. Және келесі, егер i бізде 0-ден үлкен болса, енді мен цифрларды алайын. Және өз кезегінде так i кіші немесе тең 9 болса. Егер осы цифрлар болса, ол кезде ТС тең 1 деп алайын. Келесі, менде кіші символдар аламын. Кіші символ бізде адам басталады. Және and i кіші немесе тең z-тан. Кіші әріптер ғой. А кішіден бастап z-ке тең. Ол кезде k тең не болады? 1 болады. Және шарт қоямын келесіде. Мына жерде. Барлығы болғаннан кейін, егер len s
мәтіннің ұзындығы 12-ден үлкен немесе тең болса, 12-ден және өз кезегінде b тең 1-ге және өз кезегінде екінші менде цифр болады ғой. Цифра тең 1-ге болса, кіші тең 1 болса, ол кезде мен не деймін? Print yes деймін екен. Yes. Yes тең кіші қалай жазылады екен? Осында мұқият қараңыз. Бірінші символымыз үлкен, қалғандар кіші әріппен жазылады екен. Ал егер осы жағдай орындалмаса, else жазамыз. Print no. Үлкен әріппен басылады екен. Қараңыздар. Бір қандай да белгі қалып кетпесін. Орындап көрейік. Сізге берілген. Мысалға, не алсақ болады? Жуалы. Неше болды бізде? 5. 01, 02, 02, және былай ғой. 08, 03 болса, и бір символ қоса салайын, тағы К болсын. Деді, себебі мына жерде 5, 10 болып қалды. Дұрыс, 10 болып қалды. Менде 12-ден аз болмау керек. Және орындаймыз. Ұзақ жағалады, мысалы, Бақытжан. 8 болды. Мысалы, Жамбыл облысы, Жуалы ауданы. Бас әріп бар, кіші әріп бар, және мына жерде цифрлар бар. Түсінікті болды, Егер тек қана бізде бас әріптен тұрса ше. Қараңыздаршы мінекей, үлкен қылып жазайықшы мінекей. Бас әріп барлығы. Себебі бұл жерде кіші әріп жоқ, және цифра жоқ. Міне программа коды осыны алып жеріп көрейік. Біздің жүйеден өтеді мінекей. Есепті жіберіп көріңіздер. Программа кодын түрлендіріңіздер. Ол бір жібергеннен бірден 100% болып кете беруі мүмкін емес. Арасында бізде адам болғаннан кемшілік жасаймыз. Оны қарап отырыңыздар мұқият. Өтті. Программа коды өтсе қона береміз, 10 тест екен, 10 тесттің бәрінен өтті. Ең ұзағы уақыт 0.31 және жады жағынан ең көбі бізде 630 килобайт. Міне программа коды қарап жазып алсаңыздар болады. Ал бүгінгі символдық типтер бойынша жұмыстан қандай сұрақтарыңыз бар? Сұрақтар болса қойыңыздар, бірге талдап көрейік. Есептер оңай болды, ондай қиын емес. Жақсы, онда түсінген болсаңыздар, сау болыңыздар, келесі кездескенше.